Сәлеметсіздер ма? Құрметті ұстаздар мен оқушылар, ашық сабақ өткізуші Талғар жоғарғы медициналық колледжінің оқытушысы, Қазақстан тарих пәнінің оқытушысы Кепеш Амирович. Ашық сабағымыздың тақырыбы моңғол шапқыншылығы. Сабақты бастамастан бұрын психологиялық ахуал әдісі бойынша мен сіздерге бүгінгі сабақты сәтті өтуін тілеймін және сабақты алған әсерлеріңіз мол болсын деп тілеймін. Сабақтың құрылымы. Мен сабақтың құрылымын үш бөлімге бөлдім балалар. Бірінші қайталау білімнің анасы, күш білімде білім кітапта оқыған демес тоқығандай. Қайталау білімнің анасы, мұнда мен сіздерге үйге берілген тапсырманы тексеремін, өткен сабақтарды еске түсіреміз. Екінші бөлімде күш білім кітапта, мұнда слайдта берілген тапсырмаларды толықтай өтеміз. Үшінші бөлімде оқығанды емес тоқығанды айт. Мұнда мағынасын түсініп отырсыздар иә. Мұнда осы өткен сабағымыздың берілген тапсырмаларды толықтай өтеміз. Енді балалар үй тапсырмасына келіп, үй тапсырмасында мен сіздерге слайдта сұрақтар дайындадым. Сол сұрақтар бойынша жауап бересіздер. Бірінші сұрақ. Ерте полиаритмен қамтитын кезеңі. Кім жауап берсе? 2 140 000 жылда қамтиды. Дұрыс жауапты көрейік. Өте дұрыс. Бірінші сұрақ. Үйсіндердің астанасы. Үйсіндердің астанасы Қызыл Аңғар. Үйдің билеушінің титулы? Гүлмо деп аталған. Дұрыс жауап, Гүлмо, дұрыс айтамыз. Келесі сұрақ. Жібек жолының тоқтатылуының себебі? Теңіз жолдарының ашылуы. Дұрыс жауап, иә. Өте дұрыс. Келесі сұрақ. Қимақтар Қазақстанның қай жерлерін мекендейді? Алтай тауының солтүстік ертіс өзенінің жоғарын мекендеген. Дұрыс айтамыз. Келесі сұрақ. Неандерталь адамның табылған жері және қай жерде табылды? Қай жыл табылды? Ол Германияда. Неандерталь өңірінде, Өзбекстанда, Тесіктас өңірінде 1938 жылы табылған. Және Германияда неандерталь өңірінде табылған. Өте дұрыс. Келесі сұрақ. Моңғол тілінде найман сөзі қандай мағынаны білдірді? 8 деген мағынаны білдіреді. Дұрыс жауап көрейік. 8 деген мағынаны білдіреді. Моңғолдар астанасы және байланыс жасаған елдер? Астанасы Бейжің деп аталады. Және оның байланыс жасаған елдері Қытай, Кавказ, Рим. Өте дұрыс. Батыс түрік қағанаты қай жылы құрылды? 22 жылы құрылған. Дұрыс жауабы. Дұрыс айтасыңдар. Келесі сұрақ. Түрік қағанатының құрамында қанша тайпа болды және олар қалай аталды? 10 тайпа болды және де ол 10 ұлт будун деп аталды. Наймандардың ханы. Күшлік. Өте тамаша. Келесі сұрақ. Шымкент қаласының алғашқы атауы? Шалғар деп аталды. Шалғар. Сегізінші жылда Түркеш қағанаты екіге бөлінді. Сары Түркештер және қара Түркештер. Бұл жібек жолының ірі қалаларының бірі? Тараз қаласы. Келесі сұрақ. Діни орталық болған қала? Испиджаб. Өте тамаша, жақсы дайындалдыңыздар. Енді бүгінгі сабағымыздың тақырыбы моңғол шапқыншылығы деді иә. Моңғол шапқыншылығының моңғол империясының ұлы ханы Шыңғыс хан болған.
Баллары удары жошы, шағатай, үбейдей төле, күлхан, қарчар, чухур, қархат. Қыздары Ходжи бегін, сүсейкен, аланға, кемулен, алдын. Енді баллар 13-ші ғасырдың басында Азияның орталығында Қытайдың солтүстігінде ұланғайыр территорияда моңғол мемлекет құрылды. Боржегін тайпасынан шыққан Темучин 1155-1227 жылдар аралығында өмір сүрген. Бытыраңқы моңғол тайпаларын біріктіріп, моңғол патшалығын құрды. 1206 жылы Моңғолияның Онон өзен жағасында болған құрылтайда ақсүйек шонжарлар Темучинге Шыңғысхан деген атақ беріп, оның моңғол мемлекетінің ұлы ханы деп жариялады. Шыңғысханның негізгі мақсаты аса күшті әскери феодалдық мемлекет құру болды. Әскери күші үшке бөлінді: оң қол бұрынғар, сол қол үзіңгар, және орталығы түп. Әскерлер түмен мыңдық жүздікке бөлінді. Моңғол феодалдары ноян деп аталды. Кешіріңіздер. Енді Шыңғысханның әкесі мен анасы, әкесі Естей батыр Қият руынан шыққан, анасы Ойғун Олқын руынан шыққан. Моңғол шапқыншылығы. Моңғол феодалдары малға ірі жайындарды әскери күш ретінде көптеген халықтарды керек етті. Сондықтан 13-ші ғасырдың басынан бастап Шыңғысхан басымшылық соғысты жүргізді. Таяу қоныстанға көптеген тайпаларды бағындырды. 1277 жылдары моңғол әскерлері Сібірдегі буряттар, якуттар мен ойраттарды, немесе қырғыздарды жаулап алды. Шыңғысханның әскерлері 1279 жылы Шаңғыт мемлекеті және ұйғырларды, 1311 жылы Қытайдың Сычуань мемлекеті және оның астанасы Пекинге 1315 жылы бағынды. Дауыстарыңызды басып отырсаңыздар. Енді Шыңғысханның Қазақстан жерін басып кіруі. 1217 жылы қарғыстар Шыңғысханның қол астына қарайды. 1218 жылы Шыңғысханның сенімді нөкері Жүлен Ноян Найман ханы күшілікті жеңеді. Бұл жағдай Шыңғысханның оңтүстік Қазақстан жеріне шабуыл жасауға жол ашады. 1218 жылы Шыңғысханның Хорезм шахы Мұхаммедке бейбіт келісім жібереді. Бұл 1218 жылы Шыңғысхан осындай елшілікті 450 адамнан құралған 500 түйемен керуенді Отырарға жібереді. Отырар билеушісі Қайыр хан керуенді тонап, адамдарды өлтіреді. Бұл оқиға Шыңғысханның Орта Азия мен оңтүстік Қазақстанның басып кіруіне басты сигнал болады. Кешіріңіздер. Отырарды басып алуы. 1219 жылы қыркүйекте Шыңғысханның 111 мың әскері Отырар қаласын қоршайды. Бұл қалың қолды Шыңғысханның ұлдары Шағатай Үгедей басқарады. Қайыр ханның 50 мың әскерімен Отырарды 5 ай бойы қорғайды. Қолбасшыларының бірі Қарачаха деп Сібі хан қақпасынан шығып жауға қосылады. Осыдан кейін бір айдың ішінде Шыңғысханның әскері Отырарды алады. Әйгілі кітапхана көптеген халықтар қырылады. Қайыр ханның денесіне ерілген күміс құйып азаптап өлтіріледі. 1219 жылы 1220 жылдары Шыңғысханның ұлдары Бұхара, Самарқан, Сауран, Баршакент, Жент, Үзген қалаларын бағындырады. Енді балалар, Шыңғысхан көзінің тірісінде өзінің бағынған жерлерді 4 ұлына бөліп береді. Бұл бөліп берген жерлер ұлыстар деп аталады. Үлкен ұлы Жошы, Шағатай, Үгедей және кіші ұлы Төле. Енді ұлыстарда келіп тоқтайық. Ұлан байтақ өңірлерді жаулап алған Шыңғысхан өлерінің алдында өзінің 4 ұлына ол жерлерді бөліп береді. Төлеге, кіші ұлына,
Түндік Моңғолияны, Шағатайға жетісу мен Амудария маңы, Шығыс Түркістанды, Үгедейге Алтай, Тарбағатай, Батыс Моңғолия жерлерін береді. Жошы үлкен ұлына Ертістен батысқа қарай бүкіл дешті қыпшақ жерлерін қоса, Оралға дейін жетісудің солтүстік бөлігі Арал Каспий маңындағы жерлер кіреді. Бұл бөлінген жерлер ұлыстар деп аталады. Барлық ұлыстардың орталығы Қарақорым деп аталған. Шағатай ұлысы. Жетісу, Мауреннахр сияқты өңірлерде иеленген Шағатай 1241 жылы қайтыс болады. Оның орнына Шағатай ұлысына баласы Исуменке хан болады. Бірақ ұлы ордаға билік үшін күрес Шағатай ұлысына да зардабын тигізеді. 14-ші ғасырдың басына қарай 14-ші ғасырдың басына қарай ғана Шыңғыс ханның империясының билігі Шағатай әулетінің қолына тиеді. Шағатай ұлысында бұл таластар өзара қырқысулар 14-ші ғасырдың ортасына ұлыстың ыдырауына себеп болады. Шағатай ұлысының мұрасы ретінде Жетісуда Моңғолстан мемлекет құрылған еді. Жошы ұлысы Шыңғыс хан құрған алып империя аумағының басым бөлігі Жошы ұлысына қарады. Алғашқыда ұлыс территориясы Ертістен Еділге дейінгі, Сібірден Сырдарияға дейінгі жерлер қамтыды. Қазақстан жерінің басым бөлігі осы ұлыстардың құрамында болды. Жошы хан өлгеннен кейін мирасқоры Бати болады. Жорықтар нәтижесінде ұлыс аумағы Алтайдан Дунайға дейін созылады. Бұл ұлы мемлекет Алтын Орда мемлекеті болады. Енді балалар, мен сіздерге осы Шыңғыс хан кешіріңіздер. Осы Шыңғыс хан жайында өтіп жатқандықтар 15-18 ғасырда қазақ хандар жайында біраз мәлімет алайын. Мен сіздерге Лорик тапсырмасы бойынша ұяшықтар дайындадым. Бұл жасырын ұяшықта хандардың суреті бейнеленген. Сол хан есімі аталады. Кім біледі, соған жауап беріңдер. Жігер хан. Жігер хан жайында кім біледі? Жәңгір хан туралы мен айтайын. Айта ғой. Жәңгір хан 1613 және 1652 жылдар аралығында өмір сүрген. Ол есім ханның ұлы, ол таққа есім хан қайтыс болғаннан кейін отырады. Оның бойы аласа және толықтау кісі болғандықтан халық оны салқам Жәңгір хан деп атап кеткен. Және осы Жәңгір ханның кейбір мәліметтерге сүйенсек, ордасы Түркістанда орналасқан. Және Жәңгір ханның таққа отыруына байланысты қазақтар мен ойрат жоңғарлар арасында қарулы қақтығыстар күшейе бастады. Және де осыған байланысты Бұқар хандығымен және қырғыздармен одақтасып келісімге келіп, олар ойрат жоңғарларына қарсы күрес жүргізеді. Және олардың арасында үш ірі шайқас болады. Бірінші шайқас 1635 жылы, екінші шайқас 1643 және 44 жылдар аралығында, ал үшінші шайқас 1652 жылдар аралығында. Осы 1652 жылы Жәңгір хан қайтыс болады. Келесі ұяшықта шайын. Керей хан. Керей хан жайында кім біледі? Керей хан қазақ хандығының негізін қалаушы ұлы екі тарихи тұлғаның бірі, қазақ хандығының алғашқы ханы. Керей хан Ақорда ханы Ұрыстың ұрпағы болады. Ұрыс ханнан кейін Тоқтақия, одан Болат, одан кейін Керей хан тараған болатын. Керей хан 1465 жылы дүниеге келді. Және жазба, оның Керей хан туралы жазба деректерде көп қалмаған. Бірақ та Керей хан туралы Мұхаммед Хайдар Дулати өзінің тарихи Рашидик атты деректерінде жазып қалдырған болатын. Олар Әбілқайыр ханнан өзбек хандығынан бөлініп шығып, қазақ хандығын құру үшін Шу өңіріне келіп орналасады. Сол бойда 1458 жылы Керей ханды хан етіп таққа отырғызады. Сол жылдары өзбек хандығынан Әбілқайырдан бөлініп шыққан Әбілқайырға өші бар сұлтандар, сонымен қатар болыстардың барлығы қазақ хандығына келіп қосылады. Қазақ хандығында 200 мыңнан астам адамдар жиналып қалған болатын. Сондықтан Керей хан Моңғолстанмен бірге тығыз байланыс орналастырып, Моңғолстан мен Қазақ хандығының арасында мықты байланыс орналасады. Бұл жылдары 16-шы ғасырдың 30-шы жылдары болатын.
Одан кейін қазақ хандығының көркендеуін көре алмаған Әбілқайыр хан шабуыл жасамақшы болады, бірақ шабуылы ойға аспай Әбілқайыр хан белгілі себептермен қайтыс болып кеткен болатын. Одан кейін Керей хан ауырып, соғысқа аттануында ауырып қалғаннан кейін оның ұлы Бұрындық хан хан тағына отырған болатын. Бұрындық ханнан кейін қазақ хандығының барлығын Жәнібектің ұрпақтары басқарып шықты. Келесі үй ашып қосайын. Есім хан. Есім хан жайында кім айтады? Есім хан туралы мен айтайын. Есім хан 1565 жылы аралығында дүние есігін ашқан болатын. 1598 аралығында билік құрған. Оның әкесі Шығай хан болып келеді. Және де ол қазақ тарихында еңсегей бойлы ер есім деген атпен әйгілі. Ол есім оған 1598 жылы Мәулен Ақырға Тәуке ханмен бірге соғысқа шыққан кезде берілген болатын. Және де ол 1598 жылы Тәуекел хан өлгеннен кейін оның орнына хандықты өзінің қолына алады. Ол шығысында қалмақтармен, ал батысында Бұқар хандығымен соғыс отырады. 1603 жылы Айғыршар деген жерде үлкен соғыс болады қазақтар мен бұқарлар арасында. Бұл соғыста қазақ хандығы жеңген болатын. Ал 1620-1621 жылдар аралығында 4-ші, 5-ші, 6-ші қазақ бұқар соғысы болады. Ол жерде қазақ хандығы бұқар хандығын жеңеді. Ал 1627 жылы Есім ханның өзі басқарып келіп, толықтай қазақ бұқар хандығының жеңіске жеткен болатын. Ал осы жеңісті көре алмаған бұқар хандығы мен Тұрсын ханы Сырдария бойында келісім жүргізеді Есім ханды өлтіруге, алайда ол іске аспайды. Керісінше Есім хан Тұрсын ханды ұйықтап жатқан жерінде өлтіріп тастайды. Және де ол 1628 жылы дүниеден өткен болатын. Асым хан. Асым хан жайында кім айтады? Қасым хан жайында. Келесі ашық болсын. Жәнібек хан. Жәнібек хан жайында кім айтады? Сіздер дауысын естіп тұр ма? Айта ғой. Жәнібек хан. Туған жылы белгісіз. Қазақ хандығы мен қазақ хандарының әулетінің негізін қалаушы. Барақ ханның ұлы, Тарс ханның шөбересі. 15-ші ғасырда өмір сүрген. 1450 жылға дейін өмір сүрген мен қызметі туралы нақты деректер берілмеген. 1456 жылы Дешті Қыпшаққа Шайбандық Әбілқайыр хан билігін қолына алған соң көшпенді халық Жәнібек пен Керей бастаған бір бөлігін Моңғолстанға қоныс аударып, Шу мен Қозыбас өзендерінің аңғарында орын тепті. Моңғолстан хан өз қарсыластарымен болатын күресте көмектесер деген есеппен қазақ басқыншыларымен одақтасып, өзара қырысулар мен соғыстарда 200 мыңға жуық көшпенділер жапа шекті. Жәнібек хан мен Керей хан маңынан топтасты. Оларды биліктің күшеюі 1468 жылы Моңғолстанға әскери жорық жасамақ болып, бірақ жол үстінде кенеттен қайтыс болған Әбілқайырға қауіп төнеді. Жәнібек хан қазіргі Шу станциясының солтүстік шығыс жағында Хантауды қоныстанған. Келесі ашық қашайын. Абылай хан. Абылай хан жайында кім айтады? Абылай хан, оның шын есімі Әбілмансұр, ол 1771-1781 жылдар аралығында билік құрған хан, ол 300 басын біріктірген. Және де ол 1711 жылы Шыңғыс ханның ұлы Жошыдан тараған ұрпақтардың шаңырағында дүниеге келеді. Және де ол кішкентай кезінде әкесі уәлиден ерте айырылып, жетімдіктің зардабын тартады. Және ол кішкентай кезімен жасөспірімдік шағын қуғында өткізді дейді, немесе Төле бидің бақташысы болды деп те айтады. Және ол осы Абылай хан бір ұрыстардан моңғол батыры Шарышты өлтіріп жеңіске жетеді. Сол жеңістен кейін ол султан атанады, және ол ең беделді султандардың біріне айналады. Ал 1771 жылы оны Түркістанда 300 ханы етіп сайлайды. Және ол 1781 жылы дүниеден озады. Өте тамаша, жарайсыңдар.
Менен сіздерге осы Шыңғыс ханның маңғол атты әскерлері жайында видеоролик ұсынамын. Оны тамашалаймыз. Сәлем. Шыңғыс ханның адамзат тарихындағы ең әйгілі жаулап алушылардың бірі болуына көмектескен оның әскери дарындары туралы көп айтқан болатынбыз. Біздің тарих тележурналының бүгінгі шығарылымында Темүжиннің қол жеткізген жетістігі ненің арқасында екенін айтып береміз. Яғни, маңғол атты әскер жайында. Сол кездегі шежірешілердің Шыңғыс ханның әскерін суреттеуі бойынша мынадай шешім шығара аламыз. Императордың қарамағында сол уақыттың ең үздік жауынгерлері болды. Шыдамды, көнбіс, туғанынан ат үстінде отырып, 3 жасынан садақ атып үйренгендер. Қазіргі заман тарихшылары таңғаларлық шешімге келген. Маңғолдар тіпті соғыс кезінде де, екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі моторлы әскери бөлімдерден жылдам қимылдаған. Маңғол атты әскерінің әдеттегі жылдамдығы 2 аптада 700 шақырым болды. Бұл сол замандағы еуропалық әскерлердің жылдамдығынан 3 есе көп. Керек болса, 3 күн ішінде 300 шақырым жүрген. Ал шұғыл жағдайларда атты әскерлер 1 тәулік бойы тоқтамай жүрген. Маңғолдар жорыққа өздерімен бірге ауыр азық-түлік алмаған. Олардың рациондарының негізін асылған ет пен күнге кептірілген сүт құраған. Нан жүріп келе жатып дайындалған түйенің қолтығының астында. Ол жерде қыста да температура өте жоғары болған. Керек болған жағдайда ат үстіндегі әскер аттың күре тамырын кесіп, оның қанын ішкен. Тойған соң оны қайтадан тігіп қойған. Маңғол аттары шыдамды болған, қатты суыққа төзімді және қардың астынан да шөп тауып жей алған. Маңғол әскерінің қарапайым жауынгері керек кезде ауыстырып отыру үшін өзімен бірге 3 ат алып шығады. Айтпақшы, үстіне жауынгер мінбеген аттар да шайқас кезінде пайдаланылған. Әскердің санын көбейтіп көрсету үшін және қарсыластарды шатастыру үшін олардың үстіне адам бойымен бірдей қуыршақтар отырғызған. Марш кезінде авангард және қапталдар бойынша 300-ге жуық жасақ жүріп отырған. Олар негізгі бөлімді күзетіп қана қоймай, сонымен қатар жақсы жайылымдар мен сулар деп отырған. Саяхатшы Плано Карпини маңғолдардың жолында кездескен өзеннен өту процесін толығымен суреттеп берген. Салтаттылар киімдері мен басқа да мүліктерін су өтпейтін былғары қапшықтарға салып, ер тоқымның астына қойған. Тіпті кең өзенді кесіп өту үшін әскерге бірнеше сағат жеткілікті болды. Маңғолдардың кавалериясы екі бөліктен тұрды. Жеңіл және ауыр атты әскер шайқас алаңында қолбасшының дауыссыз алтынды түрлі түсті жарықтар арқылы берілетін шартты белгілермен маневр жасап отырды. Жеңіл атты әскер бірінші болып шабуылдайды. Атты әскерлер қарсыластың қатарына жасаққа бөлініп шабуылдайды. Алыстан садақпен оқ жаудырып, олардың қатарын бұзады. Жаудың алдында маневр жасап, көшпенділер бірнеше сағат бойы оларды осындай шабуылдармен шаршатқан. Ал өздері қарсыластардың қарулары жетпейтін жерде жүрген. Осындай стратегиямен маңғолдар қарсыластарын әбден шаршатып, тіпті осы кезеңде жеңіске жетіп жатқан кездері болған. Егер бұл іске аспай жатса, шайқасқа ауыр атты әскер кірісті. Оның әскерлері мен аттарына сауыт немесе былғары лат кигізілген. Ал салт аттының басын былғары немесе темірден жасалған дулға қорғады. Ауыр кавалерияның негізгі қаруы алдаспан мен найза болған. Одан басқа арсеналдарына айбалта мен темір шоқпар кірген. Шайқаста маңғолдар жауларын аттан құлатып, соққы жасағанды жөн көрген. Ол үшін оларға найзаға байланған аттың қылынан жасалған архандар көмектескен. Ағылшын тарихшысы Лидл Гард бронемашина немесе жеңіл танк маңғол атты әскерінің мұрагері секілді көрінеді деп бекер айтпаған. Әрине, соғыс алаңында маңғолдардың ауыр кавалериясы пайда болысымен жеңіске міндетті түрде жеткен. Ал қарсыластар өте көп әскери шығынға тап болған. Мысалы, ирандық Керманшахтың түбіндегі шайқаста маңғолдар жаудың 20 мыңға жуық әскерін жойғаны белгілі. Ал өздері бар болғаны 100 шақты әскерден айырылған. Кейде көшпенділер күшпен емес, айла арқылы жеңіске жеткен. Ал маңғолдардың басқа жорығы кезінде арнайы үйретілген жауынгерлер қашыңдар, артқа шегінуге бұйрық берілді деп венгр тілінде айқайлағанда, олардан бірнешесе көп венгр королі Бела 4-нің әскері бытырап қашқан. Соғыстарда жеңіске жету арқылы маңғол әскерлері жаңа шайқаста жеңуге көмектескен үлкен тәжірибе жинақтады. Жеңілген әскерлерден көшпенділер жаңа тәсілдер мен қару жарақтарын қабылдады. Мысалы, брондалған атты әскерді олар парфяндықтардан көрген. Ал Қытайда қабырға жаратын қару дайындауды үйренді. Әзірге осы, кездескенше.
Енді балалар, сіздер көргенде Шыңғысханның әскерлері қандай әдіс тәсілмен үлкен ғайыр байтақ жерлерді жаулап алғанын көрдіңіздер иә. Енді сабақты бекіту мақсатында біз бүгінгі өткен сабақты есте сақтау мақсатында мен сіздерге тағы да Лоринг тапсырмасы бойынша әдіс тәсілдерді қолданғым келіп отыр. Балалар көрінді ма? Иә, апай көрініп тұр. Сұрақ, Шыңғыс хан туған жылы? 1125 жылы. Шыңғыс ханның әскері нешеге бөлінді? Үшке бөлінді. Үшке бөлінді. Жарайсыңдар, әкесі мен анасының руы? Әкесі қият, анасы оқын руынан шыққан. Бавариялық қойын. Өте дұрыс. Шыңғыс ханның ұлдары? Жошы, Шағатай, Ергеде, және Төлеш. Жошы, Шағатай, Ергеде, және Төле. Баба. Иә, yeah. Жауап оқи. Шыңғыс хан бөліп алған жерлерін кімдерге бөліп берді? Ұлдарына, яғни ұлдарға берген, яғни ұлдарына. Өте дұрыс. Шыңғыс хан қай жылы хан болып сайланды? 1206 жылы. Өте жылы. Жарайсыңдар. Келесі тапсырмаңызды. Мына жерде сіздерге хандардың суреттері берілген. Сол астындағы хандар жайлы мәліметтерді сәйкестендіреміз. Мына бірінші ханның бейнесі кімнің ханы? Ол қай ханның? Үгедей хан. Келесі суретте кім, қай ханның суреті бейнеленген? Ол Шағатай. Келесі суретте? Жошы хан. Жошы хан. Да. Соңғы ханның суреті кім? Төле. Яғни Төле, иә. Дұрыс сурет жауаптары керемет. Өте рахмет. Енді балалар үй тапсырмасына келдік. Мен сіздерге үй тапсырмасына Шыңғыс ханның өмірбаяны жайында есте жазамын. Бұнда Шыңғыс ханның балалық шағы кезін және әкесінің қайтыс болған қандай қиыншылықтар басынан кешті, ол хандыққа қалай қол жеткізді сол жайында жазамын. Және платформаға тіркелген тапсырмаларды орындаймын. Және мен сіздерге енді таблет тақтасы арқылы рефлексия жазамын. Бүгінгі сабақта не білемін, не білдім және не білгім келеді деп таблет тақтасына өздеріңіздің пікірлеріңізді жазсаңыздар. Қыздар тезірек жазып жіберем. Уақыт тұрып. Арайлым жазды. Рахмет, бірек сабақ түсінікті өтті дейді. Иә, тамаша. Эльвира жазды. Бүгінгі сабақтардан алған мәлімет өте көп, рахмет сіздерге дейді. Тамаша. Деде жазды. Бүгінгі сабақ жақсы өтті дейді. Иә.
Тоғжан жазды, білемін Шыңғысхан жайында, ұлдар жайында білемін, және ұлыстардың шапқыншылығы жайында білемін дейді. Рахмет. Осымен сабағымыз, балалар, аяқталды. Сабақтан шыға берсеңіздер болады. Сау болыңыз, апай. Рахмет. Өте тамаша. Қыздар шығамын. Енді ұстаздар өздеріңіздің пікірлеріңізді айтып отырсаңыздар. Мен осы бүгінгі сабағыма талдау жасап өтейін. Мен осы сабақта жоспарлаған мақсатқа жеттім. Себебі сабақ мақсаты мемлекет құрылысындағы сабақтастықты анықтай отырып, Қазақстан аумағында ұлыс жүйесінің дамуын зерттеу болатын. Осы мақсатқа жету үшін балалар Learning Up платформасы мен тест шешті сәйкестендіру тапсырмаларын орындады. Ұяшықта сақталған сұрақтарға жауап берді. Білім алушылар белсенді қатысты, сабақ соңында рефлексияға алған сабақтағы жақсы әсерлерін жазып шықты. Пікірлеріңізді айтып өтсеңіздер. Мен өзімнің пікірімді айтып өтсем, жаңағы Меруерт Жасболатовнаның өткізген сабағы жақсы деңгейде өтті деп санаймын. Сабақтың әр кезеңінде мұғалім түрлі әдіс тәсілдерді қолдана білді, және ол әдістерді тиімді, ұтымды болды деп есептеймін. Сосын Learning App платформасы бойынша тест, сәйкестендіру, сосын жаңағы ұяшықта хандар туралы мәліметтер өте жоғары деңгейде болды деп есептеймін. Сосын жаңағы студенттердің белсенділігі, сабаққа деген көзқарасы, тақырыпқа деген қызығушылығы өте жоғары деңгейде байқалып тұр деп есептеймін. Видеороликте өте қызықты сондай болды, сондай жақсы мәліметтер алдық. Падлет тақтасына пікір жазу. Жалпы бас жағын көре алмадым өкінішке орай, бірақ менің көңілімнен шықты, енді бір минус жағы жоқ деп ойлаймын. Сондықтан Меруерт Жасболатовна, сізге болашақта үлкен творчестволық табыс тілеймін. Көп-көп рахмет, бұның өзін дайындау да оңай емес. Рахмет. Деді рахмет, айылмақты. Әріптестер, пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Сосын кері байланыстарыңызды жіберсеңіздер, бүгін мен жаңағы электронды поштаны жібердім. Сұрақтарыңыз бар ма? Ешкімде пікір жоқ па? Онда осымен сабағымыз аяқталды. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Рахмет қатысқандарыңыз үшін, уақыт бөлді.